Bismillahirrahmanirrahim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah. Assalamu aleykum. Aleykum et cemaat. No endi bugungi sabahımız Rahiqul Maktum degen kitaptan. Bu kitapta Safiyur Rahman el-Mubarak Furi degen kişi var. Pakistan'dan çıkan galim adam bu. Özü hazır Madina kalasındagı El-Cemiatul İslamiyye degen üniversite var, ülken İslam üniversitesi. Sol yerde sabah beretin kişi. Осы кітапты жазған Рахайкул Мақтум деген кітапты. Бұл кітап Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның сира кітаптарына жарысып өткен уақытта соның ішінен бірінші орынды алып шыққан кітап осы. Және мына ислам әлемінде баршасында осы кітапты оқытады. Осы кітаптан иншалла біз де өтеміз. Бұл кітабымыздан енді бастауымыздың себебі ең нақты түрде, қысқаша түрінде өтуіміз керек болған нелер, мағлұматтар бар кейбір. Кейбір нәрсені ашып айтуымыз керек. Бірақ негізгі кітап ретінде осы кітабымызды ұстап отырамыз. Ал кейінгілерді басқа нәрселерден, басқа кітаптардан да үлкен кітаптардан алып қоса береміз. Ең бірінші біздің айта кетерлік нәрселеріміздің бірі Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның өмірін білуіміз үшін, оның өміріне кіруіміз үшін, ислам тарихы басталған уақытта дәуір қандай еді соны білуіміз үшін, сол уақытта болып жатқан оқиғалар, одан алдын болған оқиғалар қандай еді, арабтар қандай түсінікте еді, сол бізге өте маңызды. Енді сол үшін біз мына нәрседен бастайық. Бірінші, араб деген сөз Сахарадан, су жоқ шөлде өмір сүрген адамдардың аты. Солай аталған өздері де бұрыннан сол жерде мекен еткен адамдар деп айтылады кітаптарымызда, яғни қазіргі мына арабтарымыз. Бұл арабтардың жері, өмір сүріп жатқан аумақтары қаншалық деген кезде 1,300,000 квадрат миль екен. Осында үлкен жерлерде өмір сүрген. Және ол заманда білесіздер, мынау Византия мен Иран үлкен империя болып тұрған еді. Соның ықпалына қарамастан өздерін еркін тәуелсіз елміз деп есептейтін болған. Осы күнге дейін солай есептеп берген. Өйткені олар далада өмір сүрген адамдар, оларға ешкім жаулап та ондай нәрсе қызық болған. Бірақ жаулаған кездері болған. Негізгі жерлер, мәдениет құрылған жерлер. Енді бұл арабтар жаңа жоғарыда айтып өткеніміздей бірнеше руға, топқа бөлініп кетеді дедік. Соны арабтар жалпы алғанда үш топқа бөлген тарихшыларымыз. Оның біріншісі Әл-Арабул Бадия дейді. Арабул Бадия деген бұрынғы ескі тайпалар, бізде болған сақтар, қаңлар дейміз, үйсіндер деп кете беріп, түркештер деп, бірақ кейіннен олар енді бізде әлі жалғасып жатқан кейбір адамдар болуы мүмкін. Мен қаңлымын, үйсінмін деп жүрген адамдар бар, бірақ оларда жоқ болып кеткен тайпалар бар. Мысалға солардың бірі мына Құрандағы айтылған Ат қауымы, Самуд қауымы, Хадрамаут, одан кейін мына Аймлих деген бар, мына Амалика тайпасы деп айтылады. Одан кейін мынау Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның сирасын өтіп жатқан уақытта үнемі айтылатын Исмаил пайғамбарды апарып тастаңыз, Джурхум деген тайпа келді дейді. Сол Джурхум деген тайпа кейін құрып кеткен. Олар туралы ешқандай тарихи дерек жоқ. Бұл бірінші түрі. Жойылып кеткен тайпалар. Енді одан жалғасты десе де бірен саран кітаптар кетіретін жер, бірақ ешқандай тарихи жоқ дейді. Жаңа тайпалар осы. Екіншісі Әл-Арабул Ариба дейді. Олар Ибн Қахтанның ұрпағынан тараған екінші тобы. Мына Йемен қаласын мекендеген, мына Саба қауымы дейміз ғой. Сол Ибн Қахтанның ата-бабаларының бірі осы Саба деген кісі болған, соның атымен Саба қауымы деп аталған. Бұл Саба қауымы, естеріңізде болса, Сүлеймен пайғамбардың заманында солардың әйел патша болғандығы айтылады. Араларында әйел патшасы болып, үлкен оның тағы бар екендігі, өздері күнге сәжде жасап жатқандығын, ана Худхуд деген құс алып келіп хабарын берген оқиғасы бар ғой. Сол осы Саба қауымы деген осылар. Үшіншісі бар Әл-Арабул Мустағраба дейді. Бұл Әл-Арабул Мустағраба деген арабтардың Исмаил ұрпағынан тарағандар. Яғни Ибрахим пайғамбардың ұлы Исмаил пайғамбардан тараған арабтардың, бұлар Арабул Мустағраба деп атаған. Бұл үшінші топ еді. Жалпы алғанда осы үш топқа бөлінеді. Одан кейін өз іштерінде бөлініп кете береді.
Bizde de ülken taypalar var. Odan keldi de o taypalardan keldi 300'ge bölündü. 300'ün içinde öz bölünüp bölünüp kete beremiz o. Sol ziyakta bunlar da keyni bölünüp kete. Bizge yanda o cevap çok kajet emes. Üçüncü tolumuz dedik. Bunlar İbrahim Peygamber'den ırpağı İsmail'den taraydı. İbrahim Peygamber bütün dünlerde bilgili Peygamber. Hiç kim oğan karısı çıkmaydı. Peygamber ikinde hiç kanda kümendar yok. Bütün dün moyundaydı. İbrahim Peygamber'den mekendegen yeri, özü tuğup ösken yeri Irak bolgan. Irak'ta tuğup ösken sol yerde. Sol yerden üylenip, Peygamberlik minnettelgene sol yerden Palestina'ga, odan arqaray Harran degen yerge uağız jasap bargan. Sol yolda ketip bara jatkan kezde zalim patşağa jolukkan. Onun ayeline kızgı bol bir ayla jasap ayelin tartıp alğısı kelgen. Bırak Allah Tağaladan duğa kılu arqıla Allah Tağala onun jağı айласынан құтқарған еді. Сонда осы оқиғаларды айта келе, ішінде Хаджар деген анамыз бар дейміз. Бұл кісі жаңа Ибрахим пайғамбардың әйелінің қызметшісі болған жанды. Жаңа Сараның өте Алла Тағалаға берік, тақуа адам екендігін көргендігіне оған жақсылап қызмет етіп жүрген. Ұзақ жылдар Сара бала көтермегеннен кейін өзінің қызметшісі Хаджарды Ибрахим пайғамбарға жаңағы некелестеп ұсынып, сол арқылы екеу үйленіп, екеуінен Исмаил пайғамбар туылған. Исмаил пайғамбар туылғаннан кейін енді әйелдер болғанын өз араларында бақта бастады. Сара айтады, әйелі мына Хаджарды басқа жерге апарып таста дейді. Міне Алла Тағала әмір беріп, Алланың әмірімен Хаджарды өзінің ұлы Исмаил екеуін алып барып, қазіргі Меккенің орналасқан Мекке қаласын тұрған жерін сол жерге алып барды. Ол жер таптақыр шөл, еш нәрсе жоқ, адам баласы жоқ ол жерде. Сол жерге апарып тастайды да, қолында бір дорбасы бар, ішінде жейтін тамағы бар, сонымен біраз өзінің суымен қойып сол жерге тастап кеткен. Сөйтіп Алла Тағалаға дұға қылған. Инни аскәнту фи мин дурриати би вадин ғайри зи заръин инда байтикал мухаррам. Ей Алла, мен мына жанұямды ешқандай өсімдік өспейтін мына сенің үйіңнің жанында, қасиетті Меккенің жанында қабан сол жерге тастап кеттім деп, ей Алла, оларды рызықтандыр деп сол жерде Ибрахим пайғамбар дұға қылған. Аятты ұзағынан оқысақ көрсек, сол Ибрахим пайғамбардың оқиғасын айтып қалай болған. Соны тастап кеткен, содан кеткеннен кейін сол баланың табанының астынан су шығады ғой, зәмзәм суы. Сол оқиға сол жерде болған. Содан кейін барып бұны көргеннен кейін ары бері жұлқым деген жаңа тайпа жүріп жүрген уақытта ол жерде су жоқ екенін біледі. Бірақ ана баланың аяғының астынан су шыққанын көріп, мынау бір қасиетті бала ғой деп сол жерге орныған. Солардың арасында жүріп Исмаил пайғамбар ер жетеді. Соны анда санда келіп Ибрахим пайғамбар баласын біліп тұрады. 13 жасқа жеткен уақытында Ибрахим пайғамбар Исмаилді барып ертіп алып бауыздауға алып барады сол уақытта. 13 жасқа келген. Енді бұны жасауының себебі Ибрахим пайғамбар түс көреді, түсінде баласын бауыздап жатқандығын көреді. Бірінші күні көреді, бұл шайтаннан болған түс шығар деп мән бермейді. Таруия дейді ол. Таруия деген күмәнді күн деген сөз. Одан кейін барып екінші күні көреді, яушак дейді бұны. Екінші рет көргеннен кейін одан бірінші мән бермейді әшін тек қана, екінші күні қатты күмәнға түседі. Яушак деген сол. Қатты күмәнді болды. Бұл шынайы Алладан келген уақи ма, жоқ өзім көріп жатқан бір түс па деп. Үшінші күні тағы көрген уақытында көз жетеді. Арафа деген сол, арафа деген нақты білуі, көзінің жетуі. Біздің арафа күні дейміз ғой. Сол күні содан кейін неге алып барған? Бауыздауға алып барған кезі еді баласын. Құран кәрімдегі фәләмма әсләма уә тәлләһу лил жәбийн дейді. Екеуі де Алла Тағаланың әміріне мойынсұнып баласын ет бетімен жатқызған уақытында уә нәдәйнәһу әйә Ибрахим дейді. Ей Ибрахим деп оған дыбыстадық. Қад саддақта руя, сен түсіңді растадың. Инна кәзәлика нәжзил мұхсинин. Міне біз осылайша жақсылық жасаушыларды сый сияпатын береміз. Инна хаза лаху аль-балаул мубин. Расында бұл өте үлкен сынақ еді. Ва фадайнаху би зибхин азим. Және оған үлкен бір құрбандықты бердік деп айтқан. Сол жерде құрбандық малын Алла Тағала түсіріп, оған жаңағы Ибрахим пайғамбар баласын құрбандық шалуын керек жоқ екен. Ол тек сынақ екендігін көз жеткен. Сынақтан аман есен өткен еді. Содан кейін барып Алла Тағала елші жіберіп, періштелер келіп оған
Süyünçü kabarmak gerek. Süyünçü bergen uaktında kanday edi süyünçüsü senin balan bolat de. Bala men süyünçü bergen. Jana namazda okulgan süremizde osu okuyga aytılat. Elçiler keledi, ferişteler. Kelgen uaktında İbrahim paygambardın sonçalık salihalılığı jeke özü tamak ichpeytin bolat deyişkin. Köşede ötüp bara jatkan adamdardı körse bir şakırıp üyine келип үйүнөн тамак жеңдер деп биздин акчамыз жок десе Аллага шүкүр этсеңдер болду дейт. Бунун аксы болсо деп. Үйүнө конак чакырып тамак жетин болгон бирге. Сонда үйүнө коноктор келген убакытта жана перишелер аларга бирден мал союп жана тамак пişirip алып келет алдына коёт. Койгон убакытта перишелер тек гана колдорун үйүп созуп жеп жаткан сыяктуу болот, бирок жеп отурган жок. Сону көргөн убакытта фаужасы минхум хифа дейт. Алардан бирден корко баштады. Үйкем неге қорқады? Бізде мына қазақта мындай әдет бар. Біреудің үйіне барсаңыз, нанауыз тиін болмаса дейді. Неге? Үйткені дұшпанның үйінен ешқашан тамақ жемейді. Біреудің үйіне қонаққа барып отырып тамақ жемесеңіз, мынадан жамандық келуі мүмкін дейді. Қазір енді ондай не деген нәрсе, әдет қорып барым деген нәрсе қалып жатыр ғой, бірақ бұрын ата-бабаларымыз бәрі сөйтіп есептеген. Сол үшін мына бір нанауыз тиін деген нәрсе есептеліп қалып кеткен. Ана Ибрахим пайғамбар жемеген көрген уақытта оларға сескенеді. Мыналар маған дұшпандық жасап келген адамдар екен ғой деп. Сол уақытта халу ла тахаф дейді, сендер қорықпаңдар, біз сендерді осындай баламен сүйіншілейміз дейді, өте білімді бір баламен деп. Сол уақытта әйел екі бетін ордайды, ай деп, қандай өкініш деп, қайдағы бала деп, біз қартайдық, мен де күйеуім де қартайды деп. Ибрахим пайғамбардың кейбір риуаяттар бойынша 120 жасқа жеткен уақыт дейді, өте қатты қартайған уақыт. Сонда періштелер оларға Алланың әмірі осылай деп жаңағы нені беріп береді сүйінші. Сонда кейін Исхақ пайғамбар туылады. Исмаил пайғамбар мен Исхақтың арасы 13 жас екендігі осыдан белгілі. 12 жасында Ибрахим пайғамбар өзінің ұлы жаңа Исмаилді сүннетке отырғызғандығы айтылады. 12 жасында сүннет деген. 13 жасында жаңағы неге алып барған? Бауыздауға. Содан кейін 13 жылдан қараңыз, арада 13 жылдан кейін Исхақ пайғамбар өзінің әйелі Сарадан туылған. Негізгі бәйбішесінде. Кейіннен İbrahim пайғамбар тағы да барған уақытында көрсе, баласы үйленгендігін көреді. Бұл көп тарих кітаптарында да айтылады. Барып, қал жағдайларын сұраған уақытында әйелі жаңа тұрмыс тіршілігіміз нашар, тамағымыз жоқ дегендіктен балаға айт дейді. Есігінің тұтқасын ауыстырсын деп айтып береді. Сонда кейін ол аңға кеткен екен, аңнан келген уақытында бір кісінің келгендігін осындай айтады, есігінің тұтқасын ауыстыр деп. Ол менің әкем ғой дейді келген. Есіктің тұтқасын ауыстыр дегені әйеліңді ауыстыр деп айтқан ғой дейді сен деп әйелін ажырасып басқа бір қызды алды. Ол алған қызы сол Жүрхум тайпасының ең атақты бір адамның қызын алған. Текті деген адамның қызын. Біраз уақыттан тағы да әкесі келген уақытында Исмаил пайғамбар тағы үйінде жоқ. Бірақ жаңағы келіні үйінен шығады. Сөйтіп сұрайды Исмаил үйде ма деген кезде жоқ дейді, оланға кеткен. Бірақ сіз келіңіз, түсіңіз, күтіңіз үйге келіп қалар деп. Жағдайларың қалай дейді, жағдайымыз шүкір жақсы деп, жақсы хабар айтқаннан кейін, онда сен Исмаилға айт, үйінің жаңағы тұтқасын бекем ұстасын деп айтып кетті. Сонда ол Исмаил пайғамбар келіп, ол сені айтқан демек бекем ұста деп, несін білдірген кезде сөзін бар. Не нәрсені көздеп айтқанда. Міне содан кейін барып Исмаил пайғамбардың ұрпақтары, арабтар сол жерден тарай бастады сол Исмаил пайғамбар. На үшінші Мустараба деген арабтың тұлғалары осылар. Осы кісілер содан кейін енді арабтың бүкіл аймағын мекендеді. Енді біз осы жерлерден мына нәрсені айта кетегенде пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям айтады өзінің хадисінде. Инна Аллаха астафа мин валади Ибрахим Исмаила. Алла тағала Ибрахимнің ұлдарынан Исмаилді таңдады. Уастафа мин валади Исмаила бани Кинаната. Исмаилдің ұрпақтарынан Бану Кинананы таңдады. Және Уастафа мин бани Кинаната Курайшан. Бану Кинананың ішінен Курайшты таңдады. Уастафа мин Курайши бани Хашим. Жаңағы Курайштың ішінен Бану Хашимді, Уастафа мин бани Хашим. А Бану Хашимнің арасынан мен таңдады. Яғни Мустафа дегеннің өзі таңдаулы деген сөз. Әбден ең хайырларының арасынан таңдағандығы. Басқа риуаяттарда Алла тағала жаратылыстың бәрін жаратқаннан кейін ең хайырлы топтан қылды мені. Ол топтың өзін екіге бөлді де, соның ішінде ең хайырлысы қайсы болса содан жасады. Оларды тайпаларға бөлді. Тайпалардың арасындағы ең хайырлысынан қылды. Және үйлерге бөлді, үйдің арасында ең хайырлы үйден қылды. Сондықтан менің үйім ең хайырлысы, және
ең тулға ретінде де қайырлы қылып мен таңдадым деп. Яғни пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям жеке тулға жағынан да, отбасы жағынан да ең қайырлысыман деген. Осы хадистен білген. Сол үшін біз пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям салауат айтқан уақытымызда пайғамбарымыздың өзіне, отбасына деп, яғни сахабилерге дейтінбіз сол үшін. Сахабилерде таңдалған ең қайырлы адамдар еді. Сол үшін және солардың жолын ұстанған қияметке дейін кететін салихалы адамдарға болсын деп дұға жасайтынымыз, салауат айтқанымыздың себебі осы еді. Енді ең бірінші мына Йеменді мекен деген енді Арибаның ата тектері қалай болды? Біз мына Саба қауымынан дедік қой. Бұл Саба қауымы 20-25 ғасыр бұрын, мына милади есебімізден 25 ғасыр бұрын болған тайпа. Содан бері жалғасып келе жатыр. Бірақ олардың алдыңғы жақтары білінбей, одан кейінгі мәдениеттері милади жыл санақтың 11 ғасыр бұрынғысынан басталады деп айтады. Сол жерде олардың патшалықтарының құрылғандығы, жаңа Балқис деген патшаның, әйел патшаның сол жерде болғандығы. Ол әйел патша Сүлеймен пайғамбардың заманында Сүлейменнің дінін қабылдаған. Сүлеймен пайғамбар дінін қабылдап, сол жерде сонымен бірге ақиқат діні осы деп мойындағандығы Құран-Кәрімде айтылады. Бұл оқиға қалай болады? Сүлеймен пайғамбар, білесіздер, әскері оның құстардан, жындардан және адамдардан біріккен. Ешкім қарсы тұра алмайтын әскер. Ойлаңыз, біреудің әскері жындардан, адамнан және құстардан болса. Жындарды былай жібереді ауада. Адамдар жермен құстарды төбемен жіберіп отырса, кім оған қарсы тұра алады ондай әскер? Енді сонда қараңыз, сол уақытта худ-худ деген құс болады. Бұны кейбір кісілеріміз байғыз деп бізде айтатын, байқұс деп біздің айтатын құсымыз осы құс деп айтады. Бұл төбеде ұшып жүріп, бірақ жердің астында қай жерде су бар екенін көре алады екен. Осы құс. Сол құсты сен жолды қарап жүр, қай жерде су бар, қай жерден тоқтауға ыңғайлы, сол жолды көрсетіп жүресің деп оны жібереді. Бірақ ол сол өткеннен молынан кетіп жоқ. Сүлеймен пайғамбар ашуланады. Бұл қайдан менің әміріме бағым деген. Мен оны я қатты азаптаймын, немесе оны кесіп өлтіріп тастаймын дейді. Деп ашуланған уақытында біраз уақыттан кейін келеді. Келген уақыт не болды дегенде, мен үлкен бір хабармен келдім саған. Сен білмейтін нәрсе деп. Қандай хабар ол айтты? Саба деген мына жерде қауым бар екен дейді. Олардың бастарында әйел патша бар екен. Мініп отырған үлкен тағы бар екен. Олардың барлығы Аллаға емес, күнге табынды. Шайтан оларға істерін осындай әдемі көрсеткен, күнге табынып жүр дейді. Сонда осы хабар жеткізген уақытында Сүлеймен пайғамбар санаң зор асадақта ан кумта минал кадибин. Көреміз, шын айтыпсың ба, жоқ өтірікшілерден бе екенсің. Осы оқиғаның өзіне ғалымдарымыз не шығарған бізге, сізге бір хабар жеткен уақытта анықтаңыз деген. Оны бірден оппа деп жаңағы адамдар беріліп кетеді. Мынау мынандай адам екен, өзі былай деп жүрсе, ол ондай емес. Екен Сүлеймен пайғамбардың айтқан сияқты көрейік деп, сенің айтқаның рас па, өтірік? Анықтап көрейік. Осы сөзді қолдану керек. Сонда Сүлеймен пайғамбар бір хат жазады жаңағы әйел патшаға, құсқа беріп жібереді. Сонда құс алып барып ұшып барып оған нені хатты тастаған уақытында әйел патша бірден қорқып кетеді. Елші ретінде құс келіп тұрған. Не істейді? Ол хатты оқиды да адамдарына барып айтады. Инни улқия илайя китабун карим, иннаху мин Сулейман, ва иннаху бисмиллахир рахманир рахим, алла таалу алейя ва атуни муслимин. Мына маған бір кітап тасталды маған, яғни хат келді. Бұл хат Сүлейменнен екен, бисмиллахир рахманир рахим деп бастапты. Ешқандай үстемдік жасамастан маған бағын келіңдер депті. Мен ешқандай бір шешім қабылдай алмай тұрмын, қандай шешім қабылдаймын, не дейсіңдер деп солардың пікірін сұраған. Сол уақытта олар, сен патшасың, әмір бер, біз барып кез келген жерді қиратамыз деп күштеріне сеніп тұрады. Бірақ ол әйел патша ақылды екен, ең біріншіне сыйлық беріп адам жібереді. Егер ол патшалығында мал мүлік қалған адам болса, осы сыйлықтарды алады да бізге тиіспейді дейді. Үлкен сыйлық ол жіберілген еді, бір мектепке ұмайды. Ал егер оны айтып тұрған шын болатын болса, шын пайғамбар болатын болса, онда іс басқаша болады деп әдейі сыйлықтармен жібереді. Сонда Сүлеймен пайғамбар ашуланып, сендердің берген сыйлықтарынан Алланың бергені маған әлдеқайда қайырлы деп, мен сендерге сондай әскермен барам, ешкім оған қарсы тұра алмайды деп
айткан вакытында жындар аркылуу жанагы ашсын алып келип жанына коюп аны өзгертип бастагандыга. Сон келген вакытында патша басып келет айыр патша. Сонда Сүлеймен пайгамбардын караңыз патшалыгынын түрү кандай болгондугун. Жүрүп жүргөн кезде суу агып турган, агып турган суунун бетине шишадан жол жасап койгон экен. Сонда айыл патша кайтат өт дейт. Сонда ул өтөм деп жанагы суу экен деп балдырмаш жибергендиги бар көзү. Жана сууну басайын деп, суу кечин деп туруп экен деп ойлойм аягын баскан убакта. Бирок ал суунун суунун бетинде шишадан көпүр жасалгандыгын көрмөйт. Ондой нерсени көрбөгөн. Суу убакта караңыз канчалык дарежеге жетип тургандыгын. Сол айыл сүнгөн кабылдайды патшалыгын. Сонда көрөмүз осы Сабанын айели Балкис патша, айел патша деп айтылганы осы Саба кауму арабтардын ата-бабалары эле. Сол окуйганын баарын Куран неге баяндап жатыр? Бурунгу өткөн дәвирде мисалы арабтар билет кандай экен. Бул ата-бабалар кандай окуйга болуп, кайсы Алланын азабына ушурап кеткенин билгендиген сол маселелерде Алла Таала мисал берип отурган. Энди булардын аймагы Саба кауминин патшалыгын жүргүзгөн жерлери мына казыркы Саудия дейбиз го, Мекке менен Мадина. Сол жерге дейин барып турган, сол жердин солтүстүгүнө дейин патшалыктар жүрүп турган эле көрүнөт. Еменден канчалык жер. Сол жерден келе-келе содан кийин энди узак жылдар боюна энди булар патшалыгын жүргүзүп турган. Бирок 340-жылдардын шамасында римдердин басып кирүү менен римдер болгондо римдер африкалыктарга жардам этет. Сөйтип африкалыктардын арасынан өздөрүн патшасын сайлайт сол жерге. Сөйтип сол жерден баштап мына неге келет? Патшалыкка Йемен каласына келип жоолоп алгандыр. Йемен каласын сонун жоолоп алат. Христиандар. Содан 450-жылдарга дейин жалгасата 450-жылдары үлкен апат болуп ол жер кыйрап кеткен. Содан кийин не болады? Жер бетине барлык тарап-тарап кеткен аман калган тайпалардын башчасы. Одан кийин сол жердеги христиандарды яхудилердин арасынан болгон Зу Нуас деген адам христиандарды мына ор казып сол жерде азаптаган. Ор билесиздер, мына Куран Каримдин Буруш сүрөсүндөгү Кутила асхабу лухтут деп ор ээлерине лагнет болсун деп басталган окуя сол. Булар яхудилер өздерин диндерине келтирүү үчүн немесе христиандыктан баш тарткызуу үчүн адамдарды кат азаптаган. Сүйтүп ор казып ордун ичине от жагып сол отка барлыгын лактырган христиандарды кабылдаган адамдар. Бул окуйга 525-26 болду. Сол жерге лактырып баарын азаптагандан кийин олардан тирүү калгандары Римге жардам сурап барат. Рим айтат, биз сендерге узакпыз дейт Йеменге. Сендер одан да Африканын патшасынан барып жардам сурандар. Олар да христиан. Солардан барып жардам сурайт. Олар үлкен аскер жиберет. Аскер келип жанагы Йеменди тасталган чыгарып төңкөрүп, сол жердеги яхудилердин барлыгын бастарын шабатын шауып, жазалайтын жазасын берип, сол жерде патшалыктарын курат. Олардын бастарында Арият деген киши болот. Сол Арият сол жердин патшасы ретинде өкүмүн жүргүзүп турат. Сонда 549-жылга дейин солай жалгасып турат. 549-жылы Абраха аль-Ашрам деген киши солардын жанагы Арияттын колбашчыларынын бири. Сол Ария өзүн патшам деп отурган кисини өлтүрүп Ариятты сонун орнуна өзү отурат. Бул нерсе жалгаса берет, кийин Африканын патшасына эч нерсе жибермейт. Энди ол сонун багынышты адам болгондан кийин түскөн мал мүлктөн басканы жиберип туруу керек го, салыктарын баскасын сонун адам болуп тагайындайт. Эч нерсе жибермегенден Африканын патшасына хабар жетет. Абраха өзүнүн патшалыгын коропту, сага эч нерсе бермейт экен. Осундай деген хабар жеткенден кийин Африканын патшасы Наджаши ашууланат. Бул ким дейт маган бурунгу жибермейт деп аскер жинайт, жинаңдар деп аскер. Бул хабар Абрахага жеткенден кийин Абраха эми жан керек кой болгондо. Бирден куулук жасайт. Бир дорба топурак салып алат Йеменден, сүйтөт да шашын алып, шашын согон берип жиберет. Элчи ретинде элчиге кат жазып. Элчинин хатын окуса былай деп жазыпты. Арият да сенин кулуң эле, мен да сенин кулуңмун. Тек гана мен айлакер болдум да оону өлтүрүп орнуна отуруп алдым дейт. Бирок мен де ол да сенин кулуңбуз. Эстедим,
Yemen'in toprağını basmayınca, yani benim basımda öz ayımda mıcımayınca kayıtmayım deyip antışıp siz buna Yemen'in toprağı deyip töseniz deyip, buna benim şaşım üstüne töseyip ayağınızı basınız, yani antınız ödelgen olsun deyip. Deyip ülken malmış jübereydi. Onu o hat gelgenden en basıladı. Kayda burada o patçada öz adamını öldürüp tasamaydı o bar. Sonra gelin, ha boldu deyip, o oranına tüsette, jınarda antın oranda geldin alın deyip. Антын орын алмай қалмасын деп елдің алды орындап содан кейін барып бұл Абраха мына Құран Кәрімде Фил сүресі бар ғой піл оқиғасы сонысын осы Абраха жасайды бұл не үшін жасайды бұл оқиғаны енді патшаның көңілін табу үшін Йемендегі Сана қаласына үлкен шіркеу соғады елдің барлығы енді Кағбаға емес осы менің жасаған шіркеуіме келсін деген мақсатпен ана Кағбаны құлатпаса деп пілдерді алдыға салып шығатын уақыт осы еді қараңыз оқиға бірін біріне қатысты дейді сонда бірақ бұл оқиға пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның туылмастан 40 күн бұрын болған оқиға дейді сол яғни 571 жылы болған оқиға сонда ол піл оқиғасы сол келеді да келген уақытында алла тағала құстарды жіберіп құстар олардың әскерін тасталғанын шығарады бірақ Абраха осы соғыста өлмейді негізінде құстармен болған соғыста иә құстар төбеден келіп тас лақтырып піліне дейін өлтіреді әскері қырылады көпшілігі бірақ тірі қалған адамдар бар біз мына кейбір кітаптарда көрсек ешкім тірі қалған жоқ дейді ғой қалған жоқ қалған Абраханың өзі де тірі қалған қашып құтылған Йемен қаласына қашып барады барып екі баласын сайлайды үлкен баласы сен бірінші бол сенен кейін пәленше патша болсын деді бірақ екі баласы Абрахадан асып кеткен залымдар болады өте зұлымдық жасаған сонда тіпті Айша анамыздан риуаят етіледі сол піл оқиғасына қатысқан кейбір адамдарды мен көрдім де екеуін көрдім деген сөзі бар Айша анамыз екеуі де көтерем болып ауру жаңағы жерді домаланып елден қайыр сұрап жүретін деп айтқан жүре алмайтын халде көтерем болып дейді бұл деген сөз не екен одан тірі қалып кеткен адамдардың бар екенін көрсетеді ол оқиға міне біз мына тарихта неге біз оны арабтардың ата бабасын айтып келе жатырмыз өйткені мына құранның түскен уақытында құранның айтқан оқиғалары не қайдан келіп жатқанын білуіміз үшін бұлар өте маңызды және сол уақыттарда да білесіздер пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам дүниеге келген жылдары осы оқиғалар болып жатты ал енді одан бұрын мына тағы да патшалық ретінде мына Шам қаласында және мына Хайрада және Хиджаз аймағында тағы да басшылықтар болды бұл басшылықтарға иншалла келесі сабақтарымызда кіріп оларды қысқаша қысқаша айта кетеміз мынау өйткені құранның оқиғалары айтылған нелер болғаннан кейін біраз кішкене кірдік ары осы оқиғаларды айта кетеміз бұларды біздің білуіміздің себебі мына құранды дұрыс түсіну үшін құран қандай қоғамға келді ол маңызды бізге енді осы кейінгі тақырыптарда және арабтардың мына жалпы түсінігі жайында айтамыз қандай бұлардың сенгіштігі ғылыммен ешқандай байланысы жоқ адамдар екендігі қалай болды жынға сенгіш тәуіпке сенгіш адамдар болғандығы олар ырымшыл болғандығы неге көп құдайға табынып кетті олардың себебі біздің ата бабамызбен де қатысты біздің ата бабамыз не жасады табиғи апаттардан қорыққаннан кейін жаңағы су перісі бір нәрсе деп жаңағы су құдайы күн құдайы деп айтып кетуінің себептері де осы еді негізі табиғи апаттардан қорқу міне бұлардың арабтармен қаншалықты қатысы бар екендігін иншалла келесі сабақтарымызда айтамыз سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك بسم الله الرحمن الرحيم